Сізге қандай макияждарын жасап берейін? Смоки айз. Бүгін мен жылтыр және түсті пигменттен жасалатын смоки айз макияжын түрін жасаймын. Бұл макияждың түрі өте қанық және көз терісінің айналысына көп бояулар қолданылатындықтан макияжымызды көз терісінің айналысынан бастаймыз. Ең алдымен бетімізді мицеллярлы су және мақта дискісінің көмегімен бетімізді тазартып аламыз. Бұл бет терісіне сергектік және ылғалдық әсерін береді. Бет терісін тазартып болғаннан кейін көз терісінің айналасына тоналды крем жағамыз. Келесі кезекте қара майлы қарындашпен көздің үстіңгі қабақшасының 3-тен 2 бөлігіне жағамыз. Келесі кезекте көзге сұрғылт тем жағамыз. Келесі кезекте көздің үстін қанық қоңыр қызыл түспен бояймыз. Енді жылтыр ақ түсті тенді көздің ішкі жағына жағамыз. Және қастың астына жағамыз. Енді бет терісін түсіне сай тоналды кремді бетімізге жағамыз. Макияжымыз әсерлі көріну үшін жасанды кірпіктер жасырамыз. Соңғы қадам ернің түсіне сай деген ерінді бояймыз. Осымен біздің макияжымыз дайын болды.